Бүкіл әлем көз тіккен Рио олимпиадасының 6 күн артта қалды. Қазақстан құрамасы әзірге 7 медальмен 12-ші орында. Жүлдеден үмітті деген дзюдошы Максим Раковтың сәтсіз белдесуінен кейін көрермен шаршалаңға шығып жұдырықтасатын 4 қазақстандық боксшыны тағатсыздана күтті. 3 боксшы Елеусінов, Ералиев және Ниязымбетов қарсыластарын айқын басымдықпен жеңіп келесі кезеңге өтсе, құраманың ең жас мүшесі Абылайхан Жүсіпов алғашқы кездесуде есе жіберіп жарыс жолынан шығып қалды. Ал бүгін 75 келіде өнер көрсететін Жәнібек Әлімханұлы ширек финалға шығу үшін алжирлік Ильяс Аббадимен жұдырықтасады. Одан өзге бүгін олимпиаданың 7-ші күні Қазақстан құрамасы нысана көздеу, 20 шақырымға жүгіру, ескегесу, ауыр атлетика сияқты жарыс түрлеріне қатысады.